Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Алхамдулилляхи раббиль-ааламийн. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммед уа аля алихи уа асхабихи ажмаийн. Құрметті тыңдармандар қауым, бүгін біз бүкіл үмметке арналған Маңғызды сабақтар кітабын оқуды жалғастырамыз. Әрі бүгінгі тақырып Аятүл-көрсідің тәпсірі. Аллах тағала Бақара сүресінің 255-ші аятында былай деген: الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض аллах одан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ ол тірі толық меңгеріп тұрушы ол қалғымайды да ұйықтамайды көктердегі және жердегі нәрселер оның иелігінде оның алдында оның рұқсатынсыз кім шапағат етеді ол оларға дейін болғанды да олардан кейін не болатынын да біледі ал олар оның білімінен оның қалауынан басқа еш нәрсені қамти алмайды оның көрсе көктер мен жерді қамтиды оған оларды қорғау ауыр келмейді және ол өте биік аса зор шейх саади, аллах оны рахым етсін бұл ардақты аяттың тәпсірінде былай дейді пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам айтқандай бұл құран аяттарының ішіндегі ең ұлысы өйткені ол өзіне бір құдайшылықтың сондай ақ жаратушы иеміздің сипаттарының ұлылығы мен шексіздігінің куәлігін қамтыған имам муслим өзінің сахих жинағында убай ибн Ка'абтан бірде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам одан уа абу мунзир сен құрандағы өзің есте сақтаған аяттардың ішіндегі ең ұлы аят қандай екенін білесің бе деп сұраған баяндаған убай аллах және оның елшісі жақсырақ біледі деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл сұрақты қайталаған соң убай бұл аллах одан басқа құлшылыққа лайықты ешбір құдай жоқ ол тірі толық меңгеріп тұрушы деген аятты яғни аят әл курсині атап жауап берді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам біліміңмен бақытты бол уа әбу мунзир Аллаһ одан басқа құлшылыққа лайықты ешбір құдай жоқ Аллах тағала барлық құдайлық сипаттарға ие және жалғыз ол ғана құдайлық пен құлшылыққа лайық сондықтан басқа болмыстарды құдай етіп дәріптеу әділетсіз және пайдасыз болып табылады әл хай тірі бұл аллах тағаланың аса көркем есімдерінің бірі болып табылады ол аллах тағала өзінің болмысында өмірдің ең көркем белгілерін соның ішінде есту көру қуат ерік және оның болмысына қатысты басқа да сипаттарды біріктіретінін білдіреді әл қаюм толық менгеруші. бұл да аллах тағаланың тағы бір көркем есімі ол ең кемел істерді жасайды дегенді білдіреді ол өз өзіне жеткілікті басқа ешкімді қажет етпейтін толық билеуші патша болып табылады ол жаратылыстарына мұқтаж емес керісінше ол оларды жаратып олардың тіршілігін сақтап оларға қажетті нәрселердің барлығымен қамтамасыз етеді. Ла ху, туу, ва ла наум. ол қалғымайды да ұйықтамайды аллаһ тағаланың кемел өмірі мен ешкімге және еш нәрсеге мұқтажсыз өз өзіне жеткілікті болуы оның қалғуға да ұйқыға да ұшырамайтындығында көрініс табады бұл құбылыстар жаратылыстарға тән өткен олар шаршау әлсіздік және күшсіздікпен сипатталады алайда бұл яғни қалғу және ұйықтау деген сипаттар ұлылық құдірет және көркемдік иесі аллаһ тағалаға мүлде жат болып табылады. Құлылық көктердегі және жердегі нәрселер оның иелігінде аллах тағала көктер мен жердің билігі оған ғана тән екендігін хабарлаған барлық жаратылыстар аллаһ тағаланың құлдары олардың еш қайсысы бұл тәуелділіктен құтыла алмайды аллах тағала былай деген көктер мен жердегі әркім аса мейірімдіге тек құл болып келеді мәриям сүресі 93-ші аят аллах тағала құлдарына иелік етеді және раббы мен патшаға тән билікке құдіретке ұлылыққа және басқа да сипаттарға Оның құзырында өзінің рұқсатынсыз кім шапағат етеді оның билігінің кемелдігі еш ешкімнің оның алдында оның рұқсатынсыз шапағат ете алмайтындығынан көрініс табады барлық даңқты шарапатты жаратылыстар мен шапағатшылар оның құлдары болып табылады және аллах оларға рұқсат бермейінше басқаларға шапағат ете алмайды аллах тағала былай Мұхаммад оларға шапағат толығымен тек аллаһтың иелігінде көктер мен жердің билігі тек оныкі әрі сендер соған қайтарыласыңдар деп айт әз зумар сүресі қырық төртінші аят аллах тағала өзі разы болған пенделеріне ғана шапағат жасауға рұқсат етеді ал ол тек бір құдайшылықты ұстанып елшілерінің жолын ұстанушыларға ғана разы болады бірақ егер адам осы сипаттарға ие болмаса онда оған шапағаттан ешбір үлес жоқ ол олардың алдарындағыны яғни болашағында, арттарындағыны өткен шақта болғанды да біледі олар оның білімінен оның қалауынан басқа еш нәрсені біліммен қамти алмайды кейін аллах тағала өзінің шексіз және барлық болмысты қамтитын білімі туралы хабарлады ол сол білімі арқылы болашақта жаратылысты күтіп тұрған нәрселерді олар қаншалықты алыс елестетілсе де және өткендегі нәрселерді олар қаншалықты алыс болса да біледі тіпті көздің не нәрсеге жасырын ұрланып қарайтынын әрі жүректе не нәрсе жасырылғанын білетін аллаһтан еш нәрсе жасыру мүмкін емес ал жаратылыстарға келетін болсақ олар аллаһтың білімінің тереңдігінен аллаһ қалаған нәрсеге ғана жете алады ол оларға діни нұсқаулар мен әлемиет заңдарын үйретті бірақ бұл таным ұлы жаратушының құдайлық білімінің мұхитында жоғалып кететін оның өте кішкентай бөлшегі ғана сол себепті Аллах туралы барлық жаратылыстардан жақсырақ хабардар болған елшілер мен періштелер. علмалана, illа ма алламтана. Иннака хаким. сен пәксің біз сенің бізге үйреткеніңді ғана білеміз расында сен барлық нәрсені білуші аса данасың деп айтатын әл бақара сүресі отыз екінші аятоның курсиі көктер мен жерді сыйдырады әрі оған ол екеуін қорғау ауыр келмейді әрі ол аса жоғары тым зор содан соң аллах тағала өзінің құдіреті мен ұлылығы әрі оның дәлелі ретінде көктер мен жерді қамтитын курси туралы хабарлады аллах тағала көктер мен жерді сондай ақ оларды мекендейтін жаратылыстарды өзі орнатқан әлеуметтік тәртіп әрі олар солар арқылы өмір сүретін белгілі заңдар арқылы қорғайды алайда оның құдіреті кемел оның билігі шексіз нұсқаулары даналыққа толы болғандықтан бұл оған ешқандай ауыртпалық түсірмейді оның көркем есімдерінің бірі әл әлий өте биік ол өзінің болмысымен жаратылыстардан жоғары оның сипаттары ұлылыққа толы барлық жаратылыстар мен жәндіктер оның құдіретіне мойынсынған барлық құлдар оған мойынсынады, әрі оған бағынады оның тағы да бір есімі әләзим аса зор ол өзінің болмысына ұлылық абырой мен даңқтың барлық сипаттарын біріктіреді соның арқасында жүректер оған деген сүйіспеншілікке және жандар оған деген құрметке толы шынайы білім иелері кес келген жаратылыстың тіпті ең даңқты және ең ұлық жаратылыстың ұлылығы ұлы раббының ұлылығымен салыстырғанда елеусіз екенін өте жақсы біледі бұл аят шынымен де ұлы әрі өте көркем мағынаға ие және құран аяттарының ең ұлысы деп аталуға лайық ал егер адам оны оқып ол жайлы ой жүгіртіп мағынасын түсінсе оның жүрегі нық сенімге білім мен иманға толы болады соның арқасында ол өзін шайтанның арам пиғылынан сақтайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген оны яғни аятул курсиді әр парыз намазынан кейін оқитын адамның жәннатқа кіруіне тек өлім ғана бөгет болып тұр пайғамбарымыз сондай ақ былай деген кімде кім бұны яғни аятул курсиді ұйықтар алдында оқыса аллах оны барлық жамандықтардан сақтайды және шайтан оған таңертең ұйқыдан тұрғанға дейін жақындай алмайды хадисті имам әл бухари келтірген әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына аллах тағаланың игілігімен сәлемі болсын дейміз ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух